Кентау қаласының әкімі Дәурен Махажановтың кезекті халық алдында есеп беру кездесуі қалаға қарасты Жүйнек ауылдық округінде жалғасты. Қала әкімі ауыл тұрғындарын қабылдап, мәселелерін тыңдады. Еліміздегі індетке байланысты Түркістан облысының санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің қаулысына сәйкес 30%-дан аспайтын толымдылықты сақтай отырып өткізілді. Жиынды қалалық мәслихат хатшысы Талғат Балабиев ашып, жүргізіп отырды. Жүйнек ауылы әкімі Жолдас Мырзабеков 2020 жылы атқарылған жұмыстар барысын баяндап, алдағы атқарылатын жоспарларды атап өтті. Жылдың 12 айында барлық шығындардың өтеуге 394 миллион 756 мың теңге қаржы қаралып, барлық қаржы кезеңімен толық игерілді. Салық жоспар туралы: жер салығы жоспар 1 миллион 270 мың орындалғаны 1 миллион 429 мың, орындалу пайызы 112.5%. Мүлік салығы жоспар 691 мың, орындалғаны 816 мың, орындалу пайызы 118%. Көлік салығы жоспар 9 миллион 585 мың, орындалғаны 9 миллион 627 мың, орындалу пайызы 107%. Табыс салығы орындалғаны 417 мың, айыппұлдар 5 миллион 695 мың теңге. 280 мың теңгеге Балантас көшесінен көпір орташа жөндеу жұмыстары жүргізілді. 7 миллион 950 мың теңгеге Жүйнек ауылдық округі әкімдігі ғимаратындағы ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. 4 миллион теңгеге Шекербұлақ елді мекеніндегі Момбұлақ көшесінің 1 шақырым жері тас төсеу жұмыстары жүргізілді. Ауылдың негізгі күнкөрісі ауыл шаруашылық саласы. Ауыл округінің жалпы ауыл шаруашылық жері 49 мың 7 гектар. Оның 3922 гектар жеріне ауыл шаруашылық дақылдары егіліп, игерілген. Сонымен қатар ауыл округі бойынша 3,165 гектар жылыжай тіркелген. Екі өнім алу жобасы бойынша 15 жоба іске асырылды. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес азық-түлік белдеуі бойынша 1000 гектар жоспарланып, жаңбырлатып суғару технологиясы орнату бойынша жұмыстар жүргізілуде. 2019 жылмен салыстырғанда ірі қара мал 111%, қой ешкі 105%, жылқы 108%, түйе 333%, құс 118%-ға өскен. Қала әкімі Дәурен Махажанов сауалдарға жауап бере келе, алдағы жылда атқарылатын жұмыс барысымен таныстырып өтті. 20-ші жылдар өткізілген жұмыстар туралы сұрақтарыңыз болса, 21-ші жылға қандай жоспар бар екен, сол туралы сұрақтарыңыз болса, мен жауап беруге дайынмын. Мектеп болды. Ол кезде де мен айттым, мемлекет тарапынан инвестиция түсетін болса, біраз уақыт алатын болады. Сондықтан ауылдың әкіміне тапсырма берілген, бір жергілікті жеке кәсіпкер тауып, сол жер мемлекеттік жекешелік әріптестік механизмді қолданып, сол жеке инвестиция есебінен мектеп құрылысын бастауға сондай тапсырма берілген. Бұл тапсырма орындалды. Сол кәсіпкер табылды. Біз мемлекет тарапынан оған арнайы жер телімін бөліп беріп, апызасын бекітіп, сол енді құрылысы басталды. Құдай қаласа, бір жылдың ішінде ол құрылысы аяқталып, 300 орындық мектеп берілетін болады. Тура осындай механизм қолданып, қазір Ибата елді мекенінде ол Жанайқан ауылдық округінде 200 орындық мектеп құрылысы басталайын деп жатыр. Оның ішінде екіншіден бір өзекті мәселе көтерген болатын, ол бұрын заңсыз салынған үйлердің сол құжаттарын заңдастырып беру. Сол 200-ден астап 250-ге жақын үйлер анықталды, солардың 50 үйіне құжаттар шығарылды. Солай ғой? 150 үйіне. 150 үйіне шығарды, енді қалғандар жақын, осы жақында заңдастырып беретін боламыз. Жаңадан үй құрылысы бастау үшін ол енді күрделі сұрақ, бұл тек қана Жүйнек ауылдық округінде қойылатын сұрақ емес, ол барлық ауылдарда көтерілетін проблема. Себебі халықтың саны өсуде, жағдайлар жылдан жылға енді пайда болып жатыр, соларға үй құрылысы үшін жер телімін бөліп беруге. Енді оның заңда көрсетілген жер телімдерін бөліп беруге болады, бірақ міндетті түрде инфрақұрылым өткізілгеннен кейін. Бұл процесс бірнеше қадамнан тұрады. Бірінші қадам ол Жүйнек елді мекені бұрыннан қалыптасып келген Жүйнек ауыл округке кіретін елді мекендердің бұрыннан қалыптасып келген
şigaralar var. Bu şigaralar da zilmekin simay jatır. Sonuçtan biz birinci şişim kabuladık. 92 gitarga şigaralarını söylemekten şigaralarını köbeydik, kinektik. Bu ne için jasal? Son 92 gitar esedinin jege korus için yer telimi bölmekten boladı. Bu birinci kadam, ikinci kadam. Gözler jer bölmenin deyin, APZ'ın bektip, sonra APZ arıqlı smetal kuzatlamanı dayındayız. Sonra deyin, biz oğuz paslanma onu жіберетін боламыз, қаржымыз сұрап. Жаңадан салған үйде адам тұра алмайды. Сондықтан бұл екі маңызды сол бағытқа біз бар күшін салатын боламыз. ПСД-ді әзірлегеннен кейін осы бастамада қаржы сұрайтын боламыз. Енді осымен баяндама аяқталды. Егер де әлеуметтік желі арқылы сөйлеп сұрақ болатын болса, әлеуметтік желісін сол қолданушыларға жауап берейін. 120 адам қарап отыр, 80-ге жуық көтісті, алайда бір ғана сұрақ болып тұр. Ауылдағы Қуаныш көшесіне асфальт төсеу қашан жүзеге асады дейді? Түсінікті. Қуаныш көшесін түсті ма бізге өтініш? Қуаныш көшесін жаңа баяндамаға енді мына есіңізде бар болса, мына келген кезде мен тапсырма бергем, әр ауылдық округте сол 3 жылдық даму жоспары болу керек деп әр әкімге мен тапсырма бергем. Ол 3 жылдық даму жоспарды сол ауылдық округтің қоғамдастықпен келісіп бізге жіберген болатын. Сол жоспарда көрсетілген көшелерге біз ақшаны қаржыны бөлуге тырысамыз. Бірақтан қазір өзіңіз білесіздер, жыл өткен жылдың аяғында бір жаңалық шықты. Мына жаңадан Сауран ауданы құрылатын болып, осы бұрын Түркістан қаласына қарайтын 12 ауыл сол жаңа ауданға кіретін болады. Қазір енді заңгерлермен, қаржыгерлермен бір ақылдасайық, біз бұл конкурстарды өзіміз бастаймыз ба, жоқ па? Қазір жаңа аудан құрылғаннан кейін сол бюджеттен, сол бюджет есебінен ол басталады ма, сол осыны юридический проблеманы шешіп алуымыз керек.